көп еңбектендім. Соның арқасында көп оқимын, көп еңбектенемін. Соның нәтижесінде ғана осындай әсіресе мына ғылым деген ғылым бір мақала жазу үшін, ғылыми мақала жазу үшін бір 10 шақты кітапты қарауға тура келеді. Олар не айтты, не істеді деген сияқты. Ал сен не айтуың керек? Біреуге ұқсауға бола ма? Болмайды әрине. Ғылымда жаңалық айтуың керек. Міне сондықтан ғылыми еңбек жазу өте генемен құдық қазғандай дейді қазақтар, сол өте қиын ол. Соған қарамастан докторлықты қорғадық, кандидаттықты. Екеуі де тың жұмыс болды. Екеуінде бұрын зерттелмеген тақырыпқа жаздым. Осы маған үлкен абырой атағы келді. Шоқан атындағы сыйлық алдым. Немене әдебиет фольклористикасының, қазақ фольклористикасының тарихы дейтін томға кірген мақалам үшін Шоқан атындағы сыйлық берілді. 3 адам алдық, үшеуміздің біреуі мен болдым. Онан кейін 2 том өлең кітабым үшін халықаралық Алаш сыйлығының лауреаты болдым. Онан кейін өткен жылы сол Қазақстанның құрметті жазушысы деген атақ берді. Өзіміздің казгуде ерен еңбегі деген медаль берілді. Қазақ ұлттық университетінің кітапханасында бүгін фольклор мен қазақ әдебиетінің теориялық әдіснамалық мәселелері атты жиын өтті. Университеттің қазақ әдебиеті және әдебиет теориясы кафедрасының ұйымдастыруымен өткен бұл халықаралық басқосу филология ғылымдарының докторы профессор Зуфар Нұрсапаұлының 85 жасқа толған мерейтойына арналды. Ғылымға ғұмырын арнаған тұлғаның құрметіне еліміздің түпкір-түпкірінен қонақтар келді. Одан басқа Өзбекстан, Әзербайжан, Қытай секілді шетелдерден ірі ғалымдар мен зерттеушілер де онлайн қосылды. Салтанатты жиын барысында мерейтой иесіне ерекше құрмет көрсетіліп, ұйымдастырушылардан арнайы сый-сияпаттар табысталды. Иығына дәстүрлі қазақы шапан жауып, күміс медаль тағылды. Конференция қонақтары Зуфар Сейітжанұлына арнап құттықтап сөз сөйлеп, ғалым ұстаздың жақсылығын айрықша атап өтті. Бүгінгі жиында ғалым мен ақындықты қатар алып жүрген ағамыз өзіне көрсетілген зор құрмет пен әріптестерінің, шәкірттері мен өзге де қонақтардың ыстық лебіздеріне ризашылығын білдірді. Мен ризамын, бүгін бір жасап қалдым. Мынау өзім сыйласаң жат жаннан туып етті. Маған көрсетілген құрмет, бұл ғалымдарға көрсетіліп жатқан құрмет. Ол осында отырған сіздерге де көрсетіліп жатқан құрмет. Бұл жекенші маған айтып жатыр деп ойламаймын. Сосын жан-жақтан келіп, шапан кигізіп жатыр, кітап беріп жатыр, танытады. Әйтеуір көңіл жақсы сөздер осының барлығы маған келісіп, сондай жақсы әсер етеді. Жаңа айтып жатыр, 65 жастасыз. Қандай не керек бар дейді, 65 деп есептеңіздер. Монғолияда 1 ай жүрдім, Қытайда 1 ай жүрдім, Ауғанстанға бара алмадым, қалып қалдым, бір неде жағдай болды. Сонымен қойшы әйтеуір көркем әдебиет туралы бұл да тың жұмыс болып. Бұл да ең бірінші қорғалған диссертация, кандидаттық жұмыста менің жұмысым, докторлық жұмыста менің жұмысым болды да. Бұл енді әдебиет тану ғылымына қосылған үлес деп бағалады олар. Ананы фольклор тануға қосылған үлес ретінде қарады. Соныменен докторлықты қорғады. Міне 32 жыл еңбек етіп келе жатырмын. Менің ғылыми жұмысымның жалпы жағдай осы. Қысқасы жазбай отыра алмаймын. Біраз кітап жаздым. Осы жинақтап осылай шығарайын десем 10 том болған екен. Барлығы. Соны өзіміздің баспа шығарып береміз деп әне күн сөйлесіп шығарып береміз, бірақ тиражы көп болмайды, бірақ шығарамыз. Өйткені енді біздер жұмыс істеп жүрсіз, бізден айлық алып жүрсіз. 32 жыл жұмыс істеген адамның кітабы шығады ғой деп, сонымен соған дайындап жатырмыз, көп томдықты. Ал енді өлең кітаптарын өзім кейде мынаны өзімнің ақшасына, өзімнің ақшама шығарам. Бала шағаның бәрі айтады,
ешкімнің алдына бет беделіңізді салып бармаңыз. Біреу сыйлайды, біреу сыйламайды. Жас адамдардан көңіліңіз қалып қалса, ыңғайсыз өзіңіз жұмыс істеп жүрсіз ғой, ештеңе жоқ, өз ақшаңызды өзіңізге жұмсаңыз, төлеңіз де шығарыңыз. Соны менен сол төледім дағы кітапты шығарып, сол өлеңнің өзі бір 7-8, бұл да бір 10 шақты кітап болды енді. Өткен жылы ма қос томдығын шығарғам 2 том кітабымды. Мынау енді сол 2 томнан кейінгі жазылған өлеңдер міне бір кітап. Жалпы өзімнің мақсатыма жеткен адаммын. Бірақ арманым жоқ деп айта алмаймын. Армансыз адам болмайды, арман болады. Қазақ быт-шыт болып әлі жан-жақта бөлініп жүр. Қытайда жатыр, Моңғолда жатыр, Түркия, осылардың басы қосылып бір елге осы мынау өз қара шаңырақтағы осы елге, осы отанға келсе деген бір арманым осы орындалатын түрі жоқ, байқаймын. Бұның өзі де бір арман. Әйтпесе бір кісідей еңбек етіп келем. Ешкімнен ештеңе сұрағамыз жоқ, ештеңе алғамыз жоқ, ештеңе бергеніміз жоқ. Таза өз еңбегімменен осы дәрежеге келдік. Ел қатарында жүріп жатқан жайымыз бар.